Грекияның жағалау күзеті Европаға бет алған тағы 2000 мигрантты құтқарды. Грек сақшылары оларды Егей теңізінде Түркия шекарасына жақын жерде кездестіріп, Лесбос аралына жеткізген. Кемедегілердің көбі Сирия мен Ауғанстандағы соғыстан қашып пана іздеген әйелдер мен балалар. Ал қазіргі босқындар легінің қайта ағылуына Түркия ауа райының күрт суытып кетуі себеп болып отыр. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне жүгінсек, жыл басталғалы бері грек жеріне 20 мыңнан астам босқын аяқтыр еген. Жолда діттеген жерлеріне жете алмай қаза тапқандардың саны мыңдап саналады. Халыққа шекараны ашу керек, өйткені мұнда әйелдер мен балалар бар. Олар Сириядағы соғыстың біткенін бейбіт өмірді қалайды. Қазір онда бәрі қираған, жұмыс жоқ. Сириядағы соғысты тоқтатайық. Соғыс тоқтаса, халық еліне қайтуға дайын.